Мемлекеттік республикалық Корея музыкалық комедия театрының ұжымы 83-ші маусымның шымылдығын қазақ ертегісінің кейіпкері Алдар Көсе қойылымен ашты. Премьераға көрермен көп жиналды. Толығырақ тілшіміз Динара Сәруар әңгімелейді. Спектакльді езуіне күлкі үйретін көңілге мұң ұялататын сәттері де бар. Оқиға шиеленісін шешімін күткен көрерменнің көңіліне жол табу үшін әртістер барын салды. Қазақ фольклорында ерекше орын алатын Алдар Көсе әділдік, адалдық, қайырымдылық сынды қасиеттердің маңыздығын еске сала отырып көрерменге ой салғандай. Біз бұл кейіпкерді жақсы білеміз. Бәріміз айлакер Алдар Көсе туралы ертегілерді тыңдап өстік. Бұл музыкалық комедия театры. Сондықтан да сахналық ойын сауықтар арқылы әртістер қазақ ұлттық туындысын жас буынға жеткізуге тырысты. Спектакльде қазақ тіліндегі әндер мен кәріс тіліндегі диалогтар арқылы қою театрдың бұрыннан қалыптасқан дәстүрі. Музыкасын өнер ұжымының композиторы Георгий Юн жазған. Режиссер Елена Ким және хореограф Анна Цой ертегіні ұтымды сахналаған, дейді көрермендер. Все, что сейчас ставится на данный... Хореограф балерина Анна Цой екеуміз спектакльдердің барлығын эксперимент ретінде қоямыз. Меніңше кез келген қойылымды жаңашыл көзқараспен сахналау керек. Тамаша композиторымыз бар. Соның жазған музыкасына осындай комедия қоюды ұйғардық. Режиссер пьесаны ертегілерінің негізгі желісін сақтай отырып өзі жазған халық жанашыры Алдар Көсе айлакерлігінің арқасында кедейлерді қорғап, байларды жалқаулар мен ақымақтарды жазалаған. Жастарды патриотизм рухын тәрбиелеу керек. Әрбір бала ерте жастан бастап өз жерін, бірге тұратын адамдарын, демалатын ауасын құрметтей білу керек. Осы тұрғыдан алып қарағанда бұл қойылым жастарға ой салады. Бүгінгі уақытқа лайықтап қойылған туынды деп ойлаймын. Жарқында көңілді, бірақ айтатын ойы терең спектакльдің премьерасы үлкендердің көңілінен шықты. Ал жаңа жылдық демалыс күндері қойылымды мектеп оқушылары тамашалайтын болады. Динара Сарвар, Татьяна Напольская, Ернар Сайлобаев, Алматы.